Это тебе. Армысыздар, қадірменді оқырман қауым және біздің Абай атындағы кітапхананың тұрақты оқырмандары. Сіздермен бірге әдеттегідей Букмик жобасы және оның жүргізушісі мен Бауыржан Игілік. Біз бұл жобамызда сіздерге деген жақсы кітаптарды өзіміз оқыған тәжірибемізбен бөлісетін жайымыз бар. Енді бүгінгі заманда біз қазір ақпараттық кеңістігіміз көбінесе орыс тілінде, біздің алатын ақпараттарымыз, әлеуметтік желілеріміз, қолымызға тиетін кітаптардың шыны керек негізінен дені орыс тілінде. Сондықтан біз қазақ тілімен қоса орыс тілінде оқуда мәжбүрміз. Кейін келешекте әлемдік классиканы тамаша кітаптарды қазақ тіліне мол ғып аударады деген сенімдеміз. Осы орайда мен өзіме қатты бір ұнаған авторды, жақсы кітапты бөліскім келеді. Ол бірақ орыс тілінде, қазіргі заманда орыс тілінде оқу ешкімге қиындық тудырмайды деп есептейміз. Бұл автордың аты Халет Хусейни. Өздеріңіз жақсы білетін боларсыздар, бүгінгі заманда бұл қаламгер негізінде Ауғанстанда туған, Кабул қаласында өмір сүрген, кейіннен Америка Құрама Штаттарына қоныс аударған. Және кейінгі жылдары «Бегущий за ветром» сияқты дебюттық кітабымен әлемге танымал болып, бүкіл әлемге миллиондаған тираждармен кітабы таралымға кетті. Бүгінгі сөз қозғайтынымыз осы «Бегущий за ветром» кітабы болмақ. Кітаптың негізгі мазмұны Ауғанстанның тарихы, ондағы монархияның құлауы және жаңа үкіметтің орнауы. Сол заманға балалық шаға тура тұспа-тұс келген автор беделді әкенің баласы болады, сол жерде оқуын оқиды, кейін сол жердегі монархия құлағаннан кейін бұлар ақшыға, яғни Америка Құрама Штаттарына қоныс аударуға мәжбүр болады, сол жақта ғұмырын жалғастырады. Кітап негізінен балалық шақ туралы жазылған. Жаңағы басты кейіпкеріміз Амир өзінің балалық шағын жиі еске алады. Сол кезде өзімен бірге қатар өмір сүрген, олардың қол астында жұмыс істеген Хасан атты баламен өткен бейқам балалық шағын, сол кездегі психологияны, сол кездегі Кабулды, сол кездегі Ауғанстандағы жай күйді жақсы суреттеген. Ең керемет жері автор балалық шағы мен сол кездегі көрген оқиғаларын адамның жүрегіне жететіндей қылып жеткізеді. Сол кездегі басынан кешкен оқиғаларды, тағдырлы тарихын, тағдырын оқып отырған оқырманға кереметтей сезіндіреді. Сондықтан да бұл кітапты бастан аяқ айтып бермей, сіздерге негізгі оқиғаларын, негізгі өзегін айтып беруді жөн көрдік. Бұл кітап біздің кітапханамыздың қорында бар, сондықтан оқыңыздар, өкінбейсіздер. Және де автордың одан бөлек «Жарқыраған мың күн» и «Эхо летит по горам» сынды кітаптары да біздің кітапханамыздың сөрелерінде бар. Оқыңыздар. Халет Хусейни өте тамаша автор.